Құрметті көрермендер, хабарымызды жалғастырамыз. Ал бізде қонақта алғаш қонағымыз келіп жайғасты. Ендеше таныс болыңыздар. Бүгін Таңшолпанның студиясында қонақта ақын Ілияс Мұқаев. Қайырлы таң, Таңшолпанға қош келдіңіз дейміз. Қайырлы таң. Ілияс, таңғы көңіл күйіңіз қалай? Әдетте таңғы уақытыңыз қалай басталушы еді? Бүгін міне Таңшолпанмен бірге таңды атырып отырсыз. Таңғы көңіл күйім өте тамаша. Әдеттегі таңым енді мен өзі ұстаз болғандықтан, болашақ колледжінде Қарағандыда сабақ беремін. Сол күнделікті сабаққа дайындықтан басталады. Жалпы анау енді Астананың суық ызғары біраз көңіл күй түсірген жоқ па? Жоқ, жоқ, тамаша, бәрі тамаша. Бәрі тамаша, әрине. Әр мезгілдің өз кереметі бар ғой. Дұрыс айтасыз. Жалпы сөз өнерінің аса қастерлі саласы бұл ақындық өнер. Бұл өнерге өзіңіз қалай келдіңіз? Енді ақындық өнерге қалай келдік дегенде, әркімнің өз туған жері өзіне Мысыр шаһары ғой. Әрине. Менің туған жерім Қарағанды облысы. Талай тектілерге тұғыр болып түлеткен, тасына дейін тарих тұнған алтын бесік Ақтоғайға қарасты. Ынтымағы айрандай ұйыған, жатып қалған тоқтыс жайылып мың қой болған Айыртас деген алақандай ғана ауыл. Сол Айыртас деген ауылда әдебиет пәнінен маған сүйегіне сөз сүнген тектінің тұяғы Әлия Елеубекова деген апайым сабақ берді. Сол кісі енді кішкентай кезімнен, қаршадай кезімнен мені әдебиетке жақындығымды байқап, әдебиет әлеміне келуіме, әдебиеттің есігін ашуыма сүбелі үлесін қосқан сол Әлия апайым. Жас кезімізден жасыратын жоқ, епте бұзықтау болдық. Бірдеңені тындырғаннан сындырық болған жақсы көріп жүретін бұзық баламыз ғой. Сол кезде шешемді жиналысқа шақырып, жаңағындай қалған мұғалімдер жаңағындай басқа маған сынын айтып жатқан кезде соның барлығына тойтарыс беретін, осы бұзықтан шығады, не шықса осы менің Ілиясымнан шығады деп мені үнемі ақтап жүретін жаңағы Әлия апайым. Мен ойлаймын енді менің сол жалпы азамат болып қалыптасқаным, ақын болып қалыптасқаным сол әкем мен шешемнің және сол Әлия секілді апайларымның, ұстаздарымның маған деген сенімі, маған деген үміт артқанының арқасында деп ойлаймын. Бұл сенім мен үмітті ақтадыңыз деген ойдамыз. Бүгінгі таңда міне өзіңізді көріп, өзі де мақтанады деп ойлаймыз. Жалпы бүгінде шығармашылықта қандай жаңалықтар болып жатыр? Мен шығармашылықта енді ақын болған соң, өлең жазған соң шығармашылықта жаңа өлеңдер бар. Ғабит Мүсіреповтің керемет сөзі бар. Қаламгер қай күні жазудан қалса, сол күні оның өлгені дейді. Дұрыс айтасыз. Енді біз енді ақын болған соң сол енді шығармашылығымызда жаңа өлеңдер бар, жаңалығымыз, басты жаңалығымыз сол. Тамаша, ендеше көрермендерге тарту болсын, студиямызда бір соңғы өлеңдеріңіздің бірін оқып берсеңіз. Сиясы кетпеген. Енді менің негізі тақырыбым ол ауыл. Мен өзім ауылды жақсы көремін, ауылдың қарадымбұлақ баласы болғандықтан жаныма жақын, оң жамбасына келетін ол ауыл. Сондықтан Жусан иісі деген бір өлең оқып берейін. Өткенде еске алып. Ол кезде өрімдей бала едік, әл өмір қоймаған жүгартып, көңілдің жататын қар еріп, тұрушы ек әрнеге құмартып, жетілік жетінші сыныпта, жүретін жазылмай жұбымыз, бейгеші болса егер клубта, өтетін ұйқысыз түніміз, ағарып ұйқысыз таңымыз, жүруші ек әрнені қиялдап, тулайтын тамырда қанымыз, сәруәр сезімдер жиярбап, ағалар бастаған құттаяқ, қиялда көшелі көшкеріп, бесіктен беліміз шықпаяқ, тез жігіт болуды көкседік, жігітпіз дейміз ау осы біз, темекі тартпас ер болама деп бүрді ұяңдау досымыз, тесіле қарадар балаға, айтпайтын артық сөз бұрында, бал еді ол біз үшін ұятты, ойланып қарасақ шынында, онда ер болмайтын сияқты, былай ғап бос жүріс бұрынғы, ауылдан ұзақтау қыр барып, сол күннен бастап біз шылымды, шегуді үйрендік ұрланып, жігерлі жігіттей өкіртіп, шегеміз күндізді кеш түнгіп, содан соң Жусанды көпіртіп, шайнаймыз сезбесін ешкім деп, сақтайтын сөйтіп бір қатерден, иісі танауды жаратын, келгенде үйіме әкем мен анамда түк сезбей қалатын, қалды ғой ол күндер жырақта, қалды ғой ол күндер әріде, Жусанның жұпары бірақта, танаудан кетпей жүр әлі де. Тамаша, деп бұзық болған кезіңізді сағынасыз ғой. Әрине, өткенге оралмай болашақ болмайды ғой, сондықтан өткенді сағынасың, еске аласың, осындай бір тамаша сәттерді. Сағыныштан туған, өзім махаббаттан туған жер ғой. Ілияс, бізге осы жерде хабарласқан көрмеңіз бар екен, сізге мүмкін сауал жолдағысы келіп отқан шығар. Қайырлы таң, өзіңізді тыңдап отырмыз, таныстырып өтсеңіз алдымен өзіңізді. Қайырлы болсын. Ассалаумалейкум, құрметті Таңшолпан бағдарламасының
жүргізушілері. Қайырлы таң. Мен осы Маңғыстау облысына хабарласып тұрмын сіздерге. Осы Ілияс ағаның өлеңдерін көбіне интернет желісінен оқимыз. Мен осы сұрақ қояйын деп едім, өз пікірін білсем деп едім осы ақынның. Қазіргі таңда осы интернет ақындары мен интернет ақындары қазіргі кезде көбейіп бара жатыр. Өзіңіз қалай ойлайсыз, жалпы ол жақсы ма, әлде ол тез танылуға мысалы септігін тиіп жатады? Фейсбук дейтін әлемі бар. Сол ақындардың интернетте танылуы жөнінде бір екі ауыз өзіңіздің пікіріңізді айтып кетесіз, жақсы жағы мен жаман жағын. Көп көп рахмет, сауалыңыз өте орынды. Расын айтқан кезде бүгін расымен де ғаламтор деген енді билеп кетті барша жерді. Енді ғаламторда кез келген ақынның қазір өлеңін табуға болады. Бір жағынан қарағанда енді қазір біздің мынау мемлекеттік тапсырыспен шығып жатқан кітаптарымыздың өзі әрі кетсе бұның таралымы 2000 дана. Енді қазір енді ол 2000 дана деген білінбеймін 16 миллион халқы бар қазақ үшін мысалы ол аздық етеді. Сондықтан да біз енді интернетке танылудың бірден бір жолы өзіңе жарнама интернетке саламыз. Енді интернетте қазір қазақтың кез келген ақынын табуға болады. Енді осы тұрғыдан келгенде халыққа да қол жетімді, осы тұрғыдан жақсы. Ал жалпы жастарымызды сауатсыздыққа итермелейді деп ойлаймын. Кейбір жағынан енді бұның жаман жағы бір мысығырылдады, ит пырылдады деп екі ауыз сөздің басын қосып өлең құрап оны да салып жіберетін, оның да жарнамасын көбейтіп жүрген ақындар бар. Осы тұрғыдан келгенде енді бұл кішкене оқырмандарды шатастырады. Әр нәрсенің жақсы да жаман да тұстары болады. Әрине. Бірақ жақсы жағы көбірек деп сенейік. Солай болсын лайым. Ілияс, сіз енді өзіңіз Қарағандының тумасысыз. Сөз басында да айтып қалдыңыз. Енді өскен ортаңыз және Қарағандының ақындық ортасы жайында бір екі ауыз айтсаңыз. Енді қазір Қарағандыда керемет ақындық орта, ақындық мектеп қалыптасты. Енді қазақтың үлкен ақыны, алаштың үлкен ақыны Серік Ақсұңқарұлы деген ағамыз бар. Қазақтың тағы да бір қайталанбас ғажап ақыны Абзал Бөкенов деген ағамыз бар. Біз енді осы кісілердің соңынан еріп келе жатқан, осы кісілердің шәкірті, ізбасар інілер болып саланамыз. Қарағандыда қазір ақындық орта, Қарағанды қазір қараөлеңнің қақпасы болып тұр. Өткенде бір жиында мысалы 40-қа жуық жас ақындар келіп өзінің өлеңін оқыды. Бұл деген Қарағандыда бір ақындық ортаның қалыптасқаны, үлкен белең алып келе жатқаны. Соның бір айтатын жаңағы қонағымыз сұрақ қойып жатыр ғой. Қазір мысалы енді интернетті ашып қарасаңыз, ғаламтор желісін алып ашып қарасаңыз, өлеңдерін ақын түгіл жаңағы қарапайым ақын түгіл немесе тіл маманы түгіл қарапайым оқырмандар түсінбейді кейбір ақындардың өлеңін. Бір жұрт айтпағанды айтам, жұрт жазбағанды жазам дейді да, бір күңгірттікке поэзиясы сондайға салынып кеткен ақындар бізде қазір ғаламтор желісінде қаптап жүр. Атынатып түсін түстеп керек жоқ. А біздің Қарағандының ақындар осы тұрғыдан келгенде енді бұлардың өлеңдері жаңағындай кез келген оқырманға жетімді, санасына сіңімді. Енді өлең дегеннің өзі менің түсінігімде жалпы абай айтқан деңгейде болу керек. Абай айтты ғой, тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп тегіс жұмыргесін айналасы. Ақын өлеңді оқырман үшін жазады мысалы. Егер де оның оқырманы болмаса, оқылмаса, ол енді ақын деп айтуға да болмайды. Мұқағали несімен құнды? Мұқағали неге еңбектеген баладан қартайған қарияға дейін оқиды? Өйткені Мұқағалиді елдің бәрі түсінеді. Жалпы өлеңдердің халыққа жетуінің тағы бір жолы ол тамаша сөз өнері өлеңдер мен музыканың ұштасуы, қосылуы. Мәселен, ән. Сіздің өлеңдеріңізге жазылған әндер жайында айтып берсеңіз. Менің өлеңдеріме жазылған әндер көп емес, аз да емес. Енді мен Балқаш қаласында 10 жыл тұрып келген адаммын. Биылғы жылы Қарағанды қаласына көшіп келіп жатырмын облыс орталығына. Сол Балқаш қаласында менің кез келген сазгермен тең түсетін керемет сазгер ағаларым бар. Ол Қуандық Сәденов деген ағамыз бар, Қадыр Баймырза деген ағаларымыз бар. Енді осы кісілердің әндеріне менің енді бір 10 шақты сөзіме осы кісілер ән жазды. Бұл енді қазір облыстық деңгейде орындалып жүр. Енді республикалық радиода да бір екі әніміз Қазақ радиосында жазылған, орындалып келе жатыр. Тамаша, ендеше сөз соңында тағы да бір өлең сұрайық, сонымен сұхбатымызды қорытындысақ. Жақсы. Енді Ақтоғайға кіреберіс күре жолдың бойында дала қыранына қойылған ескерткіш тас тұр. Өтінем мұны істен шығарма, мүсіншім шабыты шар құрған, ескерткіш қоймаңдар қыранға, мыс түгіл алтыннан. Сөзіме қарама күмәнді, тұғыры олардың қияшың, төбеңде қалықтар қыранды, төменге қалайша қиярсың. Басында тұқыртпай төбенің, қыранның кесін танып бақ, кереге қанаттым о менің, шыңдар биікте қалықтап. Ал жер ме, жер лайық жыланға, жыбырлап жүрсін ол шаң жұтып, қоймаңдар ескерткіш қыранға, қарғылар кетеді саңғытып.
Тамаша, өзіңізге тек қана шығармашылық табыс тілейміз. Таңғы уақытыңызды бөліп, Таңшолпанға келгеніңізге көп-көп рахмет. Сіздерге де рахмет. Қолыңыздан қалам түспесін. Көп рахмет. Айтқаныңыз келсін. Құрметті көрермен, бүгін студиямызда қонақта болған ақын Ілияс Мұқаев мырза.